Армысыздар, құрметті отандастар, 23 қыркүйек 2022 жыл. Бүгін болады сұхбат Зубайда Сейдахмет пен Астана қаласының белсендісі, Зубайда ханым. Зубайда ханым деген өзінің YouTube каналы бар. Енді белсенділер бәрі біледі, былай YouTube каналда да қарайтын, саясатпен қызығатын адамдар Зубайданы жақсы біледі. Себебі мінекей қағидалы түрде мына жүйемен күресіп жатыр. Енді Зубайда соңғы уақытта қатты қысымға ілікті. Биліктер білмеген істеді, қамады, соқты. Сондықтан мына жұмысты жалғастыру үшін оппозиционның жұмысты Зубайда шетелге шығуға мәжбүр болды. Енді қазір Амстердамда отыр Зубайда ханым. Зубайда, сәлеметсіз бе? Амансыз ба, Ержан? Әңгімемізді енді сол бірінші осыдан бастайық. Не себептен сіз шетелге шығуға мәжбүр болдыңыз? Қалай шықтыңыз? Енді 2022 жылдың 2 қаңтарынан бастап, мына біздің қазақтар көтерілгенде, мен тікелей эфирге шығып, қазақтардың барлығы, жігіттердің барлығы маған видеосын салып, тәте мынаны салыңыз, мынаны салыңыз деп, бүкіл менің YouTube-ыма видеоларды жіберді. Мен сала бердім. Сала берген соң екінші күні тәте видеоны алып тастаңызшы, бізге учаскелік полиция келіп тұр, видеоны алып тастаңыз деп қорқты. Мен айттым, кеше батыр болу берін, немене бүгін видеоны алдыртып жатсын, алмаймын мен видеоны, тұрма тұрсын десе, тәте алыңыз, қатты ренжіген адамдар болса алып тастайтынмын. Кейбір қазақтарға бүйтіп айттым. Сіз қазір бүкіл Фейсбуктағы, телефондағы видеоларды митинг маған жіберген, соның бәрін тазартыңыз, и менің үстінен арыз жазыңыз. Зубайда менің видеомды өзінің YouTube-ына салып алып, мен өз өзімді қорғай аламын деп. Тәте, қалай мен сізге сіздің үстіңізден жаз дедім, арыз жаз менің үстінен, сотқа бер мені дедім. Сөйтіп көп қазақтардың видеоларын жоймай, мен өзіме сала берген, кәдімгідей 100 мың жазушы адамдар қосылды. 15 ақ адам болған, 85 мың адам қосылды сол қаңтарда. Сонда кім? Тоқаев не деді? Тоқаев, мен интернетті бұғақтаған себебім, кейбір блогер белсенділер видеолардың барлығы митингтің видеосын YouTube-қа салып қойды деп. Сонда мен туралы айтқан, менен басқа, сізден басқа, Мұхтар Әблязовтан басқа, Серікжан төртеумізден басқа ешкімде бірде бір блогер митингті салған жоқ. Сонда Талдырғандағы мен жерлестерім бүкіл мені митингті, мен біз Зубайда апайдың несінен YouTube-нан көріп, Қазақстан көтерілгенін көріп, содан көтерілдік деді. Сол үшін мен біліп тұрмын, билік маған өш бүкіл видеолар салып, бүкіл әлемге жария еттім. Сол үшін бұлар менің қыр соңымнан қалмай, түбінде аламыз, жоямыз Зубайданы, түрмеге қамай алмайды, өйткені ана жол публикация, кім Арайлым Сағатованың публикациясы бойынша мен ұстайын деген, ол ұстаған 15 тәулікке ұстайды, содан қылмыстық іс көтереді, оның бәрін мен сездім, өйткені бұлар менің маған қатты өш, Тоқаевтың өзі жеке басымен өш. Өйткені мен қорықпай, мына биліктің есігін теуіп жүрмін, министрліктер үйіне, ақордаға жетіп алмай жатырмын, Анжол мәжіліс парламентінің ғимаратына бардым, сол билік менімен бірдеңке қылып алып, алысып, маған бірдеңке жасағысы келді, оның барлығы белгілі. Содан мен ісімді тоқтатпай, ары қарай жалғастыру үшін мен елден кетуге мәжбүр болдым. Қашан шешім қабылдадыңыз шетелге кетуге? Қашан қабылдадыңыз шешімді? Шетелге кету, мен үші күні полициядан соққы алып, үйге түн ортасына келгенде, түн ортасына сағат 2-3-те полиция азаматы, оның барлығы менің немде бар, қауымдастығымда, YouTube-та, қауымдастықта. Сонда полиция азаматы, Зубайда тәте, біз сіздің есік алыңызда тұрмыз, ары жазыңыз полицияның үшіне қолыңызды бұраған полиция. Мен түн орта сағат 2-де 3-де сендерге не жын көрінді, тәнтен барып жазбайын біз, онда сендер мені не үшін өлтір үшін келіндер ма деп, сөйтіп бірден оның скриншотын жүрдім. Сонда түн ортасында мен іздеп келгенге қарағанда, бұлар маған бірден кетісті келді. Содан төрті күні мен не істеймін, қалай болады дегенде, сіз байланысқа шықтыңыз,
сізден басқа ешкім мен қан сұраған жоқ. Ойланым енді басқа мына біздің құқық қорғаушылар, адвокаттар Зубайда саған не болды деп соны жария етіп Facebook-қа салып, мен туралы жария етемін деп едім. Сізден басқа ешкім қанды сұраған жоқ. Қанды сіз сұрай беріп, енді сізді тірі қалдырмайды. Не қамайды, не қылмыстық іс көтереді. Справка не выезде деген анықтама бермей тұрғанда қаш шетелге деп сіз маған нұсқау беріп ақыл беріңіз. Сіздің нұсқауыңызбен мен ой туды сонда. Ой туды 4-ші маусым күні. Мінекі аман есен шетелге шықтыңыз. Иә, әрине оңай болған жоқ. Мінекі сіздің каналыңызда құрметті отандастар, Зубайда да 2 канал бар. Сол каналға кіріп, сонда берді сұхбатты. Қалай болғанын жаңағы Турцияға түсті, Турциядан Сербияға барып, сөйтіп одан кейін Нидерландыға түсті. Я Нидерландтың биліктері қабылдап, қазір саяси баспана беру нелерін жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мен ойлаймын, бұл сәтті аяқталу керек. Саяси баспана ап дегенге бермейді, тексереді. Енді бірақ қабылдағанда полиция қызметкерлері мына кейс дейді, материалдарын қарап, я мінекі келіп тұр, саяси баспана берілу керек деп осындай адвокат та айтып отыр. Бұл жерде мен сәттілік тілеймін. Енді мынау әңгімеміздің басты неге шығарайын дегенім, Зубайда, я кейін біз тағы да сұхбат жүргіземіз. Мысалы, сіз мынау белсенділердің арасында біраз жұмыс жасадыңыздар. Я мына белсенділердің жұмысы қалай болды? Оң нәтижелер қандай? Оңсыз, я не себепті мынау 4 жыл соңғы уақытта белсенділер шығып атыр? Не себепті мына жүйе құламай жатыр? Бұл іс кімдікі? Белсенділердікі ма? Саясаткерлердікі ма? Халықтікі ма? Қандай рөлде? Бұл жөнде мен ойлаймын, тағы да сұхбаттасамыз, былай пікір алысып, ақылдасамыз, иә, халықты түсіндіреміз, ағарту жұмысын жүргіземіз. Ал енді қазір мінекей сайлау науқаны тағы да аяқ астынан жасап жатыр. Халықтың басын қатырып, мынау сайлауға дайындалыңдар деп кеше есін тандырып, референдум өткізді аяқ астында, құрылтай деп, иә, неше түрлі инфоповод лақтырады, вброс жасайды. Міне тағы да вброс кетті, жақында сайлау болады деп сөйтіп халық есінен танып жатыр. Не істейміз? Мынау қазір Тоқаев заңды өзгертіп тағы да 7 жылға қалайын деп жатыр. Халық алаңдап жатыр. Кеше Си Цзиньпин келді, Путин келді ана жақтан. Мына қараңыз, мынау айналасында бүкіл жерде қазір Украина мен Ресей соғыс, Ресей ұтылып жатыр, жеңіліп жатыр. Мына халықаралық не ахуал қазір қызып жатыр. Біздің мынау Ресейдің қасында Қазақстан, кеше Самарқандта жиналды Путин, басқаларда Си Цзиньпин, иә, Эрдоган жүр өзінің мүдделерімен күресіп, кеше ғана мынау Американың жаңағы сенаттың төрағасы Арменияға ұшып келді. Мынау Әзербайжан мен Армениямен арасында соғыс басталған деп жатыр. Міне осы күндері тазжықтар тағы да Қырғызстанға шабуыл жасады. Біздің бауырларымызға жаңағы ешқандай ескертусіз шабуыл жасады. Бірнеше ондық қырғыз бауырымызды өлтіріп кетті. Иә, міне осындай обстановка туып жатыр. Бұл жерде халық таланда жатыр. Қазір не істейміз? Мынау Тоқаев сатқын біледі, орыстың жүйені қойған жаңағы оккупациялық жүйенің мүшесі заңды өзгертті. Қазір 2 айдан кейін жариялап, заң қабылдап, сайлау өткізіп, тағы да 7 жылға қалып қала ма деп тұрған бетте, иә, мінекей біз не істеуіміз керек? Но мен сізбен қанша соңғы 6 жылда 6 айда ма сөйлесіп жатырмыз. Иә, мен түсіндіріп жатырмын. Мінекей қандай болса да, мынау қай салада болса да, негізінде идеялар алға жылжытады қоғамды. Мейлі ғылым жағынан болсын, мейлі мынау техникалық прогресс болсын, инженерия болсын, мейлі саясат болсын, идеялар. Мынау біз халықты қалай көтереміз? Біз түсініп тұрмыз, мынау сайлауларға барып ешқандай несі жоқ, мағынасы. Ол сайлау емес, ол арнайы операция. Ол сол себептен бұлар 2 ай бұрын алатта аяқ астында жарияласалар. Иә, мезгілінен бұрын жариялайды, бір жыл бұрын. Себебі дайындалмасын, халық есінен танысын, сасқан үйрек құйрығымен түсінгейді деп жүреді деп, иә, ап ертең 2 айдан кейін сайлау болады дейді де, бұнда ешкім де дайындала алмайды. Бізде оппозиция жоқ. Міне сол жерде мен ұсыныс жасап жатырмын халқым. Бірінші мынау оппозицияның серкелеріне айттым, біз бірігейік, өзіміз басымызды қосайық, бірінші столдың үстіне отырайық, ақылдасайық, кеңесейік,
Ya bir şeşimge gelik, halkta kalayına tığlıktan çıkaramız dep. Ekinşi olsun oran tastatayık da halkta no, ortak partiya aşıramız dep. Sol ideye de partiya aşıramız dep. Sol ideye de halkta kötereyik, biriktireyik. 100 mına oran tastatıp no, internet arkalı, sayt arkalı no, sotkimin 100 mına adam jinep. Jinalıp degende bir ekayın içinde Astana'a yüksesini alın alıp arıp, korşap, ne bizim partiyamızda tırke, biz şıkanday salyağıga prezidenttik, parlamenttik bermeyimiz jol. Ne tırkeysin, ne revolüciya jasaymız de. Lahtaramız sendert de. Mine osunda jasa görüp de. Osunda ideyemen, janağımı, men şağırdım. Bırak okunuş göre sonu ümit boldı. Bilash, Ablyazov, neki şuumuz birgimiz dedik de. Yandı Atajırt, janağı DVK deyit, köşe deyit, janağı kimdiki. Janete mineki Erkin Kazak, halktan da ortak bir. Meylin, mine Alash deyik ya, ortak. Atajırt emes, halktan da emes. ДВК эмес Алаш деген партия биздин аталарыбыздын чыгарган неси бар го, жакшы ат Алаш. Келишмедик акпан айында Наурыз, бирок так да булар секирип кетти. Билешинде, аблясында мен өкпөлөп, сендер сектансыңдар деп аларга айтып калдым жанагы. Себеби мына өздөрүн жеке амбицияларын мына халыктын мүддөсүнөн бийик коюп турсуңдар. Я, мисалы мен сынтырым Биляш президент болом дейди, Аблязов премьер болом дейди. А бул жерде он керек жок. Президент ненин менин оюмча ортак мына халыктын мүддөсүнө баарын багындыруу керек. Я. Мине энди сиз да чыгып атсыз кадр шетелге, басты максат не үчүн чыктыңыз? Зубайда, осы мына неде саясий ахвалда кандай чечим кабылдап, кимди колдойсуз, колдойсуз ба? Ошо жөнүндө айтып берсеңиз, биз мына бенен узак кылмайк. Мен оюм биринчи бенен, а кийин нақты бұрын болған бәрін талқылаймыз. Сөзді сізге беремін. Шетелге шығу мақсаты мен белсенділік сынды ары қарай жалғастырып, блогерлік сынды, политикалық блогерлігімді ары қарай жалғастырып, тоқтамай, белсенділік жолдан кетпей, осылай күресу үшін шетелде пана тауып, емін еркін жүру үшін келдім. Қорықпай жүру үшін. Содан өзім жеке басым, мысалы мен 20-шы жылдың 8-ші тамыз күні бүкіл халық, біздің қазақтың батыр ұлы, марқұм иманды болсын, жатқан жері жаннатта болсын, Дулат Ағаділдің шаңырағын көтеріп, бітірген күні болғанда, бүкіл халық жиналғанда, тәнде митингке келіп дайын болған. Бірақта оның шырқын бұзды, оны бөлек айтамыз, сіз екеуміз кәдімгі талқылап бәрін айтып. Сонда ДВК партиясы дейік, көше партиясы, мен бүкіл қазақтардың басын қосып, сол жерде митинг көтереміз деп тұрғанда мені жіберді. Сол жерден 20-шы жылдың 8-ші тамызынан бері мен ДВК партиясына қосылмай, өз бетімен күресіп жүрген азаматшамын, мен белсендімін. Бірақ тоқтамай, қалай бастадым, жолымды, сол жолда жүрмін. Содан өзім жалғыз жүргенде, мен сіздің видеоларыңызды, мына қанды қаңтар болды ғой, сонда не болғанын мен түсінген жоқпын ғой, ОДКБ деген бір шетесіп жатырмын, ЧВК, ВЧК дегенді, миротворцын бәрін түсінбей қалдым, неге атыс болды, неге қазақты емін еркін атып жіберді дегенде, сіздің әңгімеңізді естіп, сіздің саясат, көзқарас, мына заңды білетін барлығы сізге сеніп, мен сізді тыңдай бастадым барлығын. Орыстарды тыңдадым, сізді тыңдадым. Сонымен кәдімгі қазақтардың басын біріктіріп, қосып, көмектесіп, мысалы сізді сатқым дейді ғой, КНБ-ға жұмыс істейді. Егер сіз КНБ-ға жұмыс істесеңіз, мені не қып сатып жібермедіңіз, неге мені өткізіп жібермедіңіз? Аман есен Амстердамға алып келдіңіз, неде Белград қаласында ақшаға мұқтаж болып қысылып қалғанда сіз маған ақша жинап бердіңіз. Сіздің арқаңыз маған осылай ақыл беріп, қай қалаға келу керек, қай елге келу керек, ақша жағынан, барлық жағынан сіз көмектесіп, содан сыйғасы сыраға бал деп, сыйлағаның құлы бол деп, мен сіздей азаматпен бірге болып, сіздің партияңызға кіруге мен өзімді бел байлап отырмын. Сізбен бірге болып, сіз сияқты күрескім келеді. Дұрыс. Міне, құрметті отандастар,
мәселе неде жатыр? Бұл жерде ойлап қалмаңдар, мына Ержан көмектесті, сол себептен Зубайда ханым Ержан партиясына кіріп жатыр деп. Жоқ, мүлде олай емес. Идея, тағы да қайталаймын, иә. Мен өзім тағы да басынан айтып қояйын, мына қазір халықтың да партия ертең амандық Алла жасса билікке келетін болса, мен өзім жаңа президент қылам, премьер қылам деген мақсат жоқ, жоспар жоқ. Басынан айтып қояйын, иә. Менің мақсатым команда. Біз команда жинеп алуымыз керек. Мінекей, күш, саяси күшті. Қайсы мына сұм жүйеге қарсы тұралатын күш. Ниеттес адамдар. Мына елді басқаруға бір адамның қолынан келмейді. Мейлі ол президент бола ма, премьер бола ма. Тек бізге керегі мықты парламент. На, ниеттес адамдар. Менің мақсатым осындай адамдар жинау. Мінекей, жақында Диана Мұхамедова қосылды. Мен оған өте қуандым. Иә, мінекей, ол уақытта 600 дана болды ма? Дианамен сұхбат жасаттық. Диана, мен мінекей халық таңдау партияның қатарына кірдім. Жұмыс жасаймын дегеннен кейін бір күн ішінде суткада 100 адам қосылды. Иә, қазір 1000 қанша болды? 1100 адам болған шығар бүгін, иә. Мінекей, Сәлем Өтен аға шығып бізді қолдау көрсетті. Сәлем Өтен аға. Мінекей, бүгін мен бейне қойдым, мінекей 19 күні Мұса Әлім Шардарада тұрат, ақсақал 80 жаста. Бұл да мінекей өте сауатты, кәдімгі сауат саясаткер сияқты, бәрін жіліктетіп, бәрін түсіндіріп айтты. Біз бір саяси күштің туын астында басымызды қосу керек те, мына сұм жүйеге соққы беруіміз керек. Жетер енді жырлағаннан осылай талап қоям деп, иә. Менің мақсатым қазір менің қасымда мінекей 10-20 зиялылар жиналу керек. Мінекей Сәлім Өтен болсын, мінекей Диана Мұхамедова, Зубайда ханым, міне Серік Ажбай бар Амстердамда, иә, амандық болса біз барамыз, жүздесеміз, иә, тағы да адамдар қосылып жатыр. Шақырамын мен адамдарды. Сөйтіп біз деген мінекей 10-20 зиялы жиналсақ, шақырсақ халықты тудың астында, онда 50 емес, 100 000, 200 000 адам жинаймыз. Міне 50 000 адам жинаған өзінде бізге жеткілікті мәселені шешу бастау. Басқа ештеңенің керегі жоқ. Мынау қазір сайлаудан құр қалдық. Мынау сайлауға үлгермей қалдық. Президенттік келесі парламенттік қиялданып керегі жоқ. Жасай берсін. Иә. Біз әр сағатымызды, әр минутымызды осы іске аударайық. Мінекей, ақсақал айтпақшы, шұғыл түрде халық таңдау партияның қатарына әскер жинайық. Бір айдан кейін жиналып қала ма? Ешқандай сайлау өткізбейміз біз. Ешқандай сайлау президенттік ештеңе болмайды. Біз ахуалды, саяси ахуалды толық өзіміздің контрольге аламыз. Міне осындай жоспар. Зубайда, енді 17 минут эфирде, 18 минут өзіңіз аяқтап жіберсеңіз осы эфирді бүгінге жарайды шығар деймін. Біз, мен енді бөле жармай барлық партияны қолдап тұрған себебім, қазақтар қазір барлығымыз бірігіп өздерінің таңдаған партияларына қазіргі мықты таза партия болып тұрған ол Алға Қазақстан, халық таңдауы, ата жұрт. Осы көшбасшылары осы кісілерге сеніп, өздерін қалаған партияларға кіріп, партияларды көбейтіп, сіз өзіңіз маған үйреттіңіз ғой, Ержан. Не ғұрлым саяси партиялар көп болса, сол ғұрлым бізде күшіміз артады. Сол үшін анау жаман, мынау жаман демей, қай партия қалайсыздар, сол партияға кіру керек. Таза саяси партия, осы үш партия қазір Қазақстан. Тоқаевты қорқытып тұрған осы үш партия. Осы үш партияның біз күшін нығайтып, күшейтуіміз керек. Жиналуымыз керек осы тудың астында. Анау жаман, мынау жаман. Мысалы, мен де жамандап жатыр. Бірін-бірін жамандаған қазақтар, мына шетелде, Европада бірін-бірін мақтаған адамдар, бірін мақтайды, біреу бір жақсылық жасайды, ертең екінші күні мен одан артық жақсылық жасайыншы деп сөйтіп жақсылықтың үстіне жақсылық істеп жүрген европалықтар. Бізде қазақта жаманшылықтың үстіне жаманшылық, анау жамандар ма, мен барып жамандайын, анау жаман ба, мен барып жаман. Бірін бірімізді өшіріп, жер жебірімізге жетіп, желкемізден аламыз қазақтар. Сол үшін ондай мінезді қоюымыз керек. Менталитетіміз төмендеу, қарап отырсам, европалықтар. Европаға келіп, мен көзім тікелей мағынада ашылып тұр. Көзім кәдімгідей
Астанада, Қазақстанда мен көзімді жұмып аша алмаушы едім. Мына жерде көзім бадырайып ашылып жүр. Әме көзім ашылды. Мына кәнде адами қасиет қандай болу керек? Жұмғандай болу керек. Дамып елді дамыту үшін, тыныш өмір сүру үшін, бақытты өмір сүру үшін, бала-шағамды аман-есен өсіріп, ешқандай соғыстан қорқпайтын өмір керек болса, мына Европалықтар Европалықтардан үйрену керек. Сол үшін ала ауыз болмай, кім қандай партияны қолдайды, соған барсын, бірақ та бірін-бірлерінді жамандамаңды. Ержан Тұрғынбай не істеді дейді, сендерге не істеу керек? Ержан Тұрғынбай қандай жаманшылық істеді халқына? Ал Ержан Тұрғынбай не істеу керек? Ал бұрын енді жарайды Қазақстанда, енді қазір бастап жатыр ғой. Саясатын, саяси күресін бастап жатыр. Ойбай ана беглый банкер деп Мұхтарды жамандайды. Ол Назарбаевтың сөзі. Егер Мұхтар беглый банкер тонаушы болса, неге хабарда, КТК-да Қазақстан бүкіл арна қоластында ғой. Неғып дәлел демесін лақтырмайды. Міне, мына жерде тонады, мына жерде нетті деп. Ата жұртты ол жамандайды. Өзінің қытайлықтарын ғана қорғайды. Қазақтың адамдары үшін ол жүгіріп шығылдап жүрген жоқ. Ол өте сауатты. Міне, қазір мен қарап отырсам, кәдімгідей оппозиция, шетелде жүрген оппозиция, Қазақстанда да бар ғой оппозиция азаматтары, ағаларымыз. Енді қазір осы шетелде мықты боп, ешкімнен қорқпай, алып кетеді, қамап қояды деп қорқпайтын осы төрт оппозиция отыр. Енді барлық Ментіғазиев ол өзі бізге көмектесіп жүрген, ақшалай қаржаттай көмектесіп жүрген өзі неді сондай қол ашық кісі. Сол кісінің арқасында ғой біз ақшаға мұқтаж болған жоқпыз. Айыппұлымыз төлейді, адвокатымыз жалдайды. Сөйтіп бізді алға сүйреп отырған барлық Ментіғазиев бар, сіз халықты жинап отырсыз, Мұхтар Әблязов бар, Серікжан Беляш. Осы төрт азаматтың сөзін тыңдап, осы кісілердің жанында болып, мысалы мен әйел басымен енді төрт ер адамның жанында еріп, осы сіздерден үйреніп, осы сіздермен бірге болғым келеді, халқымды көтергім келеді, халқыма жақсы өмір сыйлағым келеді. Сол үшін мына Тоқаевтың алу жолы тек қана барлығымыз бірігіп, бірін-біріміз жамандамай, егер де белсенділер қателесіп, ойбу қателестім, босқа жамандаппын, сүйттім десеңдер, егер де батыр болсаңдар, егер мына бывший ментов не бывает дейді ғой, бывший активист бұрынғы активист болмайды, сол активист бәрібір сендер белсенділер, белсенділік жолға қайтып келіп жатсыңдар, бастайсыңдар, кетесіңдер, қайта келесіңдер. Өйткені күрес деген жүректерінде сол күресті ары қарай отын өшірмей жалғастырып, халықты жинап, партия тіркеуге әділет министрлігіне барыңыздар, айналайындар. Астаналықтардың қасына қосылыңыздар. Мен айтатыным осы. Дұрыс па, енді өзіңіз түзеңіз. Дұрыс, міне, қараңыз достар. Бүгін хабар шығып жатыр, иә, мынау еліміздің юстиция министрлігі үш партия тіркелуге дайын дейді. Ол байтақ дейді, сосын дарын дей ма, сосын аттарын да білмейсің. Қашан олар жиналған? Мен мынау белсендінің бәрін білемін, мынау партия түгілі, иә, мысалы. Бірақ жаңағы байтақты білемін, Азаматхан байтақ, оның жаңағы Олжас Төлеменов жүр, артында баяғы сол мына жоба ғой, үшеуі де мынау фейковый партия, иә. Бұл билік не үшін? Мынау мен партияның сұрағын мен көтеріп жатырмын, мінекей 2018 жылдан бастап. Сол уақыттан бастап негативті бәріне реакция болды. Мынау оппозиция жүрген адамдардан да, белсенділерден де, қоғамнан да. Оған қарамастан мен 4 жыл қатарынан, мінекей қатарынан айтып жатырмын, бірақ жол бар бізде. Мынау саяси ахуалды өзгеруге партияны, мінекей нақты шынайы партияны құрып, осы партия құрамыз деп идеяның арқасында біз халықты біріктіре аламыз да, мынау өзгеріс жасатамыз. Ал өзгеріс, міне, ашық айтып жатырмын, ешқандай ячейка маған ештеңе жасырын керек жоқ. 50 мың адам жинағаннан кейін біз Астанаға институционалды алып барамыз. Сұрақты нақты қоямыз, тірке не болмаса біз революция жасаймыз. Не тіркетсеңіздер революция жасатып мәжбүрлеп тіркеткіземіз. Мына Болат Абилов және кімеді ана? Рысбек Сәрсенбай. Санжар Боқаев, Нұржан Әлтаев.
Нұржан Әлтаев, олардың барлығы биліктің адамдары. Ал кейбір белсенділер солардың артына десіп жүрген. Олар белсенділер енді бастаған қой белсенділік жолға шығып. Бірақ та ана солардың ақшасы бар. Олар билікке тез келе қояды. Солардың жанында болып билікке отыра қоям топ ете түсіп деп көп белсенділер солардың артынан лесіп жүр ақша үшін. Өйткені олар ойлайды, мына олар биліктің адамы тез билікке келе қояды, сол билікке отырамын деп. Сондай кішкене адасқан ақша құмар белсенділер бар артынан ілесіп жүрген. Оның барлығы не? Енді соның ішінде жүрмін ғой, белсенділердің ішінде жүрмін. Ешқандай мына тандағы Санжар Қайып, Әлтаев, Мет, Рысбек Сәрсенбай, бүкіл халық еді. Содан кім? Анау кімет тағы Болат Абилов, осы адамдарға сен үші болмаңдар халық, халқым айналайындар, жоламандар ол партияға, олардың барлығы биліктің, Тоқаевтың, басқа анау-мынау жынды сүрейдің нелері партиялары. Иә, дұрыс айтасыз, мен бұл бізді жынды қылып, неше жыл бізді алдайды бұлар. Бұл жөнде мен не бейне қойдым, сараптама жасадым, достар, я түсіндірдім, бұлар ешқандай оппозиция емес, мынау артистер. Ешқандай оппозиция емес. Мен алып тастаппын фотографиясын. Дәлелдедім. Сіз егер өте арамса адам болсаңыз, мен ана жолы кезбей жұмысшыларын қолдағанда мен сіздер үйінің алдында. Сонда бүйтіп айтқан мысалықпен, бірде бір белсенді билікке келмейді деп. Сонда сіздің кемпейілдігіңізді қайдан білдім? Бидедіңіз Зубайда қатты кетпеңіз, белсенділікке кім отырады, ой, билікке кім отырады, сол белсенділер отырады күрескен деп, сіз белсенділерін шашпауын көтеріп алыңыз. Егер де басқа адам болсаңыз, олай айтпасыңыз, сіз кем пейілді адамсыз, содан мен біле қойдым, содан көп ақылыңызды маған тоқтату, басым, анан сүйтпе, мынан сүйтпе деп, сіз маған ақыл беріп, жол сілтеп отырған адамсыз. Сол үшін таза, тағы қайталап айтам, таза саяси партия, ол Тоқаев пен Назарбаевты қорқытатын партиялар, халық таңдауы, алға Қазақстан, ата жұрт. Дұрыс. Мен мына белсенділерге үндеу жасағым келеді. Енді біраз жұмыс жасадыңдар, иә, ол үлкен еңбек. Енді көріп тұрмыз, араларында мысалы кейбір жерде түсіністік болып қалады, әсіресе мынау ДВК көшеде басшылармен болады ол. Ол саясат, саясатта түсінбеушілік түгілі, көріп жатсыздар ғой, парламентте отырған Жапонияда, дамыған мемлекетте, ана Британияда депутаттар бір-бірімен төбелеседі кәдімгідей. Міне, енді өздерінің осындай нелері бар, ұстанымдары бар, түсініктері бар, иә, қағидалары бар, принциптері, сөйтіп келіспей нетеді, соғысады. Енді араларында мінекей беттерін ашылып шығып қалған адамдар бар. Мен қазір ойымды нетіп жіберейін. Белсен. Иә. Мен қысқаша айтып жіберейін, 28 минут эфирде. Белсенділер өсу керек. Белсенділер қайсы, мына негізінде бұл саясат, бұл мынау жұмыстан бөлек жасайтын жұмыс емес, ең мынау қоғамға, мына елге, халыққа ең маңызды кәсіпкерлер ол саясаткерлер. Себебі дәрігердің қолында хирургтың мысалы жылына 50 ма 100 операция жасайды, 100 адамның тағдыры. Самолет ұшқышын 300 адам, автобуста 100 адам. Саясаткерлердің қолдарында миллион адамдардың тағдырлары. Қандай саясаткер болады? Сауаттылығы, міне, білімдігі, патриот жаңағы халыққа қызмет жасайын дейтін, міне, жетеді оның жаңағы несі, қанша оның қабілеттері болу керек. Анау белсенділерге айтайын деген, сіздер өсуіңіз керексіздер. Мына тек қана белсенділікпен митингке шығайық, талап қоямын деп, иә, одан өзгермейді. Әсіресе мына диктаторлық жүйе бізде террористік мемлекет. Террористік мемлекет. Бұл тек қана авторитарный емес, авторитарный. Кәдімгі ештеңеден жалықпайды, ештеңеден қорықпайтындай. Ал бұлармен күресу үшін, иә, жұмысты мынау күрестің басын алу керек саясаткерлер. Қайсылар өзіне жауапкершілік алады. Иә. Енді мен әрине бұрын болған жоқ, мына шықтым, 4 жыл алдын жұмыс істеп жатырмын. Мен өзімді саясаткер деп санап тұрғаннан кейін, мен өзімде күш қуатын сезіп тұрғаннан кейін, білімім болып тұрғаннан кейін, иә, бағдарлама ол бөлек.
Bulay, jalpı kürüskü de dayındığım köp tırmandan giyin, men айтып атырмын, саясаткермін деп. Мынау саяси күшті құрып атырмын. Мына бірінші белсенділер сіндіріп, сіздер кіріңдер. Иә, арамызда кеше мүмкін жағымсыз әңгіме болған шығар. Мысалы, Диана Мұхаметова алысқа берген жоқ, барып керек жоқ. 20-шы жылы мені сөкті, айтты қатты сөздер. Енді мен еркек болса айтып айтатын едім, әйелдерге мен айта алмаймын. Иә, сол енді Уақыт өтті, Диана хабарласты, Ереке, мен сізді түсіндім, сіздің жаңағы 4 жыл бір линиямен келе жатсыз, дұрыс, иә, ұстаным, иә, мен командаға кірем деді. Мен әрине Диана қуана қабылдадым, иә. Менде кім Мұхтармен келісім болған 18 жылы, иә, менің жеңіп атқан адамдарым ертең, иә, мысалы, мен көңілінен шықпай, бір арамызда не болып қалса, қарамасқа өтсе, егер ол мысалы, ДВК ма, көшеге баратын болса, мен ешқандай өк көрмеймін. Ол да айтты, менімен жұмыс жасаған азаматтар, менің командам барса, еркін қазақ дедім ол уақытта, қазір халықтанды, мен де өк көрмеймін. Себебі ниет бір, мына сын жүйені жығу. Екі команда. Енді арамызда әрине текетірес болады. Бұл партия болғаннан кейін билікке бұл билікке не үшін жай билікті мысалы біреулер билікті санайды бір прерогатива сияқты, бір не сияқты достижение. Билік жауапкершілік жүк үлкен. Иә. Біз көріп тұрып бағдарлама болғаннан кейін айтып отырмыз, бұл жұмысты қолға аламыз деп неке. Сондықтан егер кімнен ДВК-дан шығып қалған, баседен, көшеден шығып қалған жігіттер, қыздар болса, бізге келем десе, қуана қабылдаймыз. Қуана қабылдаймыз. Басқа ұйымдардан да, мысалы, кім Жанболат Мамайдың жаңағы командасы бар, мүмкін келіспей қалатын шығар. Иә. Осы айтайын дегенім, ал ең бастысы, мына іске халық қосылу керек. Мен лекция оқыдым. Бұл жерде мәселені шешетін халық. Әрине, басқаратын рөл партия белсенділер ол посредник болу керек көбісінде халықты жинау керек ал халық ол мынау тасыған су бұл мынау үлкен иә күшті қуатты мұхит дейік теңіз дейік иә мына сым жүйені сыратын міне сөйтіп халық белсенділер партия бірігу керек та сонда ғана біз мәселені шешеміз бөлек өзі саясаткер жырлағаннан ештеңе шешілмейді бөлек белсенді ештеңе шешілмейді халықты ұйымдастырмаса басқа тұрмаса ол да не сәтті іс болмайды қаңтарда көрдік мінекей қаңтарда халық шықты басқаратын ешкім жоқ аяғы не болды арандатушыларды кіргізді де аяғы нашар аяқталды іс міне осымен эфирді аяқтасақ болады мінекей Зубайда ханым шетелге шығып саяси баспана алып жатыр мінекей белсенділіктен жұмысты саяси жұмысқа ауыстырып жатыр халық таңдау партияның қатарына кіріп жатыр мен қуана қабылдаймын иә ісіміз сәтті болсын алғыс айтамын Зубайда сізге құрметті отандастар қорытынды шығарыңдар дұрыс қорытынды шығарыңдар міне ақсақалды тыңдап жатсыздар тыңдаңдар тағы да иә жақсы айтады кәдімгі саясаткер сияқты айтып жатыр бір тудың астында ішіне алып 50 емес 100 мың 200 мың жиналып та нақты мәселені шешейік жетер енді қашанғы осылай жырлап жүреміз қашанғы осылай мұның мұқтажын айтып бір терпилалар сияқты сорлап жүреміз бәрінде шегі бар жақсы бүгінге жететін шығар осымен эфирді аяқтайық келесі кездескенше қош сау болыңдар жаса қазақ еркін қазақ